Осы замандағы жан таңғаларлық нәрсенің бәрі ғылыммен табылған. Адам баласын көкте құстай ұшырған. Суда балықтай жүзген ол ғылым. Дүниенің о шеті мен бұл шетіне жылдам хабар алғызған да ғылым. От арба, от кемелерді де жүргізген ғылым. Ахмет Байтұрсынұлы ұлы дала ұрпақтары ұлттық тілде сауатын ашып, оқуын өз тілінде жалғастыруына күш жұмсаған ұлт ұстазы. Өмірі аңыз, шығармашылығы маңызға ие болған ағартушы. Әліппе мен ана тіл оқулықтарын тұңғыш ғылыми айналымға түсірген ғалым. Тілін дамытуға байланысты көптеген әдістерді қолданған. Ол өзінің өлеңдерінде сол оқу құралының ішіне енгізген. Крыловтан аударған 40 мысалын да сол оқулықтың ішіне енгізді. Біздің қазақ халқының ауыз әдебиетіне түрлі батырлар жырын, тағы да түрлі ертегілерді алып, осы өзінің оқу ағартушылық ісінде қолданған болатын. Ахмет Байтұрсынұлы 1872 жылы қазіргі Қостанай облысы Жангелді ауданы Ақкөл ауылында дүниеге келген. Ауыл мектебінде хаттанып, Торғайдағы 2 сыныптық орыс қазақ училищесінде білім алған. Одан кейін Орынбордағы 4 жылдық мектепті бітіріп, Ақтөбе, Қостанай, Қарқаралы уездерінде ұстаздық қызмет атқарды. Орынбор мектебінің міндеті бітіргеннен кейін міндетті түрде ауылда 6 жыл мектеп мұғалімі болу керек деген талаптар болған. Сол талапты орындаумен ол өзінің туған ауылына барып, мектепте мұғалім болып қызметін бастайды. Осы кезден бастап оның ағартушылық қызметі басталған. Ұлт ұстазы қазаққа керек бастауыш мектептің жөн жобасын жасап, құрылымын айқындап берген. Бастауыш мектептердің оқуы 5 жылдық боларға керек. Әуелгі 3 жылда балалар кілең қазақша оқуы керек. Соңғы 2 жылда кілең орысша оқуға тиіс. Бастауыш мектепте кілең қазақ тілінде үйретілетін нәрселер оқу, жазу, дін, ұлт тілі, ұлт тарихы, есеп, жағрафия, шаруа кәсіп, жаратылыс жайы. Ол кезде қазақ балалары 2 түрлі бастауыш мектепте білім алған. Бірі ауыл, екіншісі ел ішіндегі орыс мектебі. Ахмет ауыл мектебін қолдайды. Ол халыққа жақын, қазаққа пайдалырақ деп санайды. Мектеп жаны мұғалім. Мұғалім қандай болса, мектебі хәм сондай болмақшы. Оқыту ісіне керек құралдар қолайлы, хәм сайлы болуы. Мектепке керегі белгіленген программа. Бастауыш мектепке үйрететін нәрселердің кесімі пішімі болуға тиіс. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ АКССР халық ағарту комиссары, қазақ өлкесін зерттеу қоғамының төрағасы сияқты түрлі мемлекеттік қызметті атқара жүріп, өзінің ұстаздық жұмысынан қол үзбеді. Орынбордағы, Ташкенттегі халық ағарту институттарында қазақ тілі мен әдебиеті, мәдениет тарихы пәндерінен сабақ берді. 1928 жылы Алматыда Қазақ мемлекеттік педагогика институтында профессор қызметіне ауысты. Ахмет Байтұрсынұлының бүкіл ғұмыры десек болады. Қазақ халқын сауаттандыруға, білім беруге, оны өзге елдерден терезесі тең етіп, жоғары деңгейге көтеруге дамытуға арналған. Яғни оқу ағарту ісімен шұғылданған бірден бір қазақ ұстазы, ұлттың көсемі, ұлт ұстазы деп айтуымызға болады. Ұлт көсемі қазақ мектептерін дүмше молдалардан, патша миссионерлерінің ықпалынан құтқару үшін қызмет етті. Крыловтың 40 мысалын ұтымда аударып, қазақ санасын сілкінтті. Терең ұйқыда жатқан халықты маса болып ызыңдап оятты. Ағартушы халық ауыз әдебиетінің үлгілерін жинақтап, жарыққа шығарды. Әдебиет саласында алғашқы зерттеуі Қазақ газетінде Қазақтың бас ақыны деген атпен мақала жариялады. Әдебиет танытқыш атты көлемді еңбек шығарды. Ахаң ашқан қазақ мектебі, ахаң түрлеген ана тілі, ахаң салған әдебиеттегі елшілдік ұраны, 40 мысал, маса, Қазақ газетінің 1916 жылдағы қан жылаған қазақ баласына істеген еңбегі, өнер білім, саясат жолындағы қажымаған қайратын біз ұмытсақ та, тарих ұмытпайтын істер болатын.